Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ислам KZ. Бүгін біз Майнкрафт выживанияның екінші бөлімін түсіретін боламыз. Бірінші бөлімі жаңа азанда шыққан. Сіз көрмей атып, тіркеліп, лайк басып, подписка етіп кетейік. Ал ендеше біз видеоға кеттік. Достар, уже менде че ит тұр ма, не? О, мына жақта түн болып жатыр. Ал біз кеттік порталға. Аттың ішінде не бар екен? Порталдың ішінде не бар екен? Ой, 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 чуть болмағанда құлап кетейін дедім ғой. Как всегда, координаторларды жақтап алу керек, сосын путешествиеға кетеміз. Вот, достар, мен өйстіп қарап алдым ғой, анандайлар ұнамайды дейтін бе. Опа-на, ей, бергеңдерші. Мә. Ой, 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 менде керек емес заттар көп екен. Мысалы, мынау керек емес. Балықты не істеймін мен? Пиглин. Мхм, пиглин, пиглин, мәш, біреуін алшы. Мә, не бересің маған? Давай, тоғызын жертвовать етейінші. Пиглин бар. Ал кожа. Так, мынандай заттар берді. Оқ керек бізге. Бізге сәбіз керек емес. Е, қаяққа кетіп қалдыңдар жаңа ғана? Ойбой, путешествовать ету керек. Менде қанша? Жетеу жете ме екен? Жетеу жетпейді екен. Анда кеттік ана мирға. Мен әлі алмаз добывать еткен жоқпын. Қайдан мен не істеп жүрмін мен? Е, үй салу керек. Кеттік онда, түнде жүрем. Түндегі путешество. Опа, а, ей, тар, қалай еді? Сенің нең ана жақта қалып қалыпты, ламаң. Мынаны бесплатно алуға болады ғой. Мынаны да мен уже аттан келдік қой, аттан алуға болады. Так, нормальный жер тапқаннан кейін келем. Достар, мен жер тапқан сияқтымын. Мынаны ал, верстак керек енді бізге. Палка, лопат, лопата керек бізге. Ой, лопы ишан керек. Ей, мында заттар толып кетті менде. Нені лақтыруға болады де? Мен біреу не істеймін мынаны? Ал енді біз жерді түзулейміз. Бірақ жерді түзулеместен бұрын біз ұйықтап алу керекпіз. Ағаштардың қасында, еще нелердің, аралардың қасында не жасадым, достар? Осы жетеді деп ойлаймын. Осы жерге үй салу керек. Ал енді мен ағаш алуға кеттім. Ал ағаш алудың алдын, ағаш алуға бармастан бұрын сундук жасап алу керек. Үлгердім. Ал сундукқа заттардың бәрін салу керек, керек емес. Оп, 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 оп. А, нормально, мен жақтан шығып жатыр екен. Ал енді ағаш алуға кеттім. Достар, жетеді деп ойлаймын. Бір стак, екі стак, үш стак. Үш стак дегенді әйтеуір, короче, сонда енді. Ох, түн батып жатыр. Қолыма түсті 22, алып жүрдім, өйткені менің аулама егіп қоямын, өйткені мына жақта дым жоқ. Ал енді үйге көшпес бұрын мен бірінші шахтаға барып тас алып келу керекпін. Тас алып келу керек деген таспен енді. Короче, сондай. Сосын добывать етемін, өйткені уақытым жоқ. Қазір мен камень добывать етіп жатырмын. Жетеді деп ойлаймын. Тура қанша ағаш, тура сонша камень. О, ал енді біз мынаның жауын ғана істейік. Ағашқа айналдырайық. Мыналарды пока что сала тұрайық. Бір стакпен 12-сін алып қояйық. Ал енді біз кеттік, үй саламыз. Фундаментін салып болайын. Үлкен ғой, достар, ё-моё. Осындай менің үстінен бітті. Камендарым бітті. Ал енді несіне кеттік? Шеттеріне бүйтіп. Ой, бітті. Ағаш бітті. Енді мынандай кетіп ағаш жасау керек. Бір стагын, бір екі стак жетеді. Ой, бітіп қалды, бітіп қалды. Так, енді бізге, ей, мынау еді ғой. Тоқта, болды, дайын. Кеттім. Так, бітті. Ой, тағы да барып келу керек, ё-моё. Енді тағы бір стак кетеді. Бір, екі, болды. Үшеу жасап жібердім, или төртеу жасап жібере берейін. 4. Енді біз кеттік. Достар ма, үйді көруге? Міне. Дық қалмаңыздар енді. Іші мынандай. Потологын жасау керек қазір, бүйтіп тұрып. Ал енді потолок жасағаннан кейін кездесеміз. Міне. Ал енді бізге факел жасау керек. Факел. Опа. Курица, сен менің үйіме кірмейсің. Бүйтіп, бүйтіп енді біртүрлі светтер шығар енді. Не істейміз енді? Басқа свет жоқ. Өйстіп жарықтандыруға амал жоқ, басқа ортасында бүйтіп төртеу қойып қоямыз. Болмағанда неғып келдім білмеймін, әйтеуір песок іздеп жүргем. Уф, достар, міне, салып болдым. Ал енді бәрін көшіру керек. Ислам kz, сіз тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп, ой, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Осындай қызықты видео болды деп ойлаймын. Мен осындай үй салдым. Маған үй салуға көп уақыт кетті. Ал үшінші бөлімін ертең немесе бүгін кешке қарай шығаратын боламын. Ал сіздермен болған мен, Ислам kz. Сау болыңыздар, достар.